12-ші ғасырдың соңы мен 13-ші ғасырдың басында маңғолдар Байкал мен Амурдан басталып, шығысында Ертістің басы мен батысындағы Енисейге дейінгі оңтүстіктегі Ұлы Қытай қорғанынан солтүстіктегі оңтүстік Сібір шекарасына дейінгі созылған ұлан байтақ жерді иеленді. Одақтас ірі тайпалар, татарлар, тайжұрттар, керейттер, наймандар мен меркіттер болды. 13-ші ғасырдың басында маңғолдар белсенді жорықты жасап, көршілес көшпелі тайпалардың басын біріктіріп, оларды өздеріне бағындырды. 1206 жылы шақырылған құрылтайда маңғолдар салтанатты қолбасшы Темучинді бір ауызды ұлы хан сайлап, оған Шыңғыс хан көк тәңірі деген атақ берді. Бұл біртұтас маңғол империясының алғашқы іргетасының қалануы болды. Маңғол атауымен біртіндеп маңғол державасын құрған барлық тайпалар атала бастады. Басқару негізінен ондық жүйе арқылы жүрді. Халық 10 мыңдық түменге бөлінді. Олардың әрқайсысы мыңдықтан, жүздіктен, ондықтан құралып, әрқайсының арнайы тағайындалған жетекшілер басқарды. Өз ортасын тастап, өзге мыңдыққа, жүздікке немесе ондыққа ауысуға тыйым салынды. Тәртіп бұзғандарды өлім жазасына кесті. Әскер де дәл солай жасақталды. Ұланғайыр далалық аймақ тайпаларының арнайы тағайындалған өкілдері бар. Басқарушылар арқылы басқарылды. Ол барлық шексіз билік ұлы ханға тиесілі болды. Шыңғыс хан тұрмыс салт ережелерімен маңғолдар өмірін қамтыған ұлы жасақ арнайы заңдар жинағын шығарды. 1220 жылы Орхан өзенінің жоғары ағысындағы жаңа мемлекеттің астанасы Қарақорымның іргесі қаланды. Маңғол мемлекеті құрылғаннан бастап әскери сипатта болды. Хандар маңғолдардың жауынгерлік шеберліктерін жетілдіріп, олардың ат үстінде ұзақ жол жүру мен жорыққа шыдамдылығы мен қатаң бақыланып отырды. Шыңғыс хан бүкіл әлемді жаулап алуды мақсат етті. Оның жаулаушылық жорығының мақсаты дүниені жеке дара билеу және жайылымды жерлер мен байлықты иелену болды. Алғашқыда Шыңғыс хан әскерінің саны 95 адамнан құрады. Ал өзінің жеке күзеті 10 мың адам болды. Біртінде бұралу болған тайпалардың адам алып, жауынгерлер қатарын үздіксіз толтырып отырды. 1211 жылы Шыңғыс хан әскері Қытайдың солтүстігіндегі Цян империясына басып кіреді. Ат үстіндегі ұрыс тәсілдерін жетік меңгерген маңғолдар Қытайлардан тасалқан шығарып жеңеді. Олардың негізгі қарулары сынақтан өткен садақ болатын. Жаста аңға шығып ұрысқа қатысатын маңғолдар садақ атудың нағыз шебері еді. Ат үстінде садақ нағыз тиімді қару болып табылды. Атты әскердің соғыс әдістерін орындау қолбасшылардың қолындағы байраққа байланысты жүргізілді. Қолбасшы байрақ арқылы жауынгерлер қажетті белгі беріп отырады. Күн өткен сайын қатарлап көбейіп, қаһарлы күшке айналған маңғол әскерлерінен кейін келер ешкім болмады. 1215 жылы Цин империясы толық тізе бүкті, алайда қарсылық бірінші жылға қалғасты. Маңғолдар Қытайлардың жаңа әскери қарулары, тасатқыш және от атқыш жарақтарын, жылжымалы мұнаралар мен қозғалтқыш арбаларын пайдалануды тез меңгеріп алды. Қолбасшы өзінің жауынгерлерінің қатарына Қытайдың әскери мамандарын да көптеп қосты. Әскери қуатты артқан Шыңғыс хан батыста тіршілік кешіп жатқан көшпелі халықтарды бағындырды. Бұдан кейін Хорезмшахты жаулап алып, өзінің құдіретті билігін Орталық Азия мен Парсыға дейінгі таратты. Басып алушылар тарапынан қарақшылық ұлғайып, аман қалған халыққа ауыр салықтар салды. Сонымен қоса, жеңілген халықтар арасында маңғолдардың жаңа жорықтар үшін жауынгерлер көптеп алынды. Маңғолдар 1219-1221 жылы 3 жылдың ішінде Орталық Азияны басып алды. 1221 жылдың 1222 жылдары маңғолдар солтүстік Иран арқылы Әзербайжанды, содан солтүстік Кавказды жаулап алды. Олардың алдына дала көшпелілері мен оңтүстік Русь даласының тұрғындары да тізе бүкті. 1223 жылы маңғол әскерінің үлкен бір бөлігі Кавказ арқылы өтіп Қыпшақ даласына келіп шығады. Қыпшақ ханы орыс князімен көмек сұрайды. Князьдер Киевке кеңеске жиналады. Кеңеске жиналған орыс князьдары мен бірқатар билеушілер көмек беруді қолдайды. 1223 жылдың мамыр айында жайықтың сағасында Азов теңізіне құятын шағын ғана қалқа өзенінің жағасында қанды шайқас басталып, маңғолдар қарсыластарын қырып салады. Қалқада жеңіске жеткен маңғолдар бұдан кейін қырымға бет алады. Онда Чернигов князінен басып алып, бірнеше қалалар мен елді мекендерді талқандайды. Алайда
орыс жеріне тереңдеп енбей Монголияға қайта оралады. Монгол империясы аса ұқымды кең байтақ жерді алып жатқан ғаламат үлкей мемлекет болды. Империяның дәуірліп тұрған құдіреті кезінде халқының саны 110 миллион адамға жетті. Империя 4 бөліктен ұлыстан құралады. 1227 жылы Шыңғыс хан дүниеден өтер алдында өз иелігін 4 ұлына бөліп беріп кетеді. Монгол мен Қытайды билеген ұлы хан мәртебесін Монгол империясының жоғарғы билеушісі Үгедей иеленді. Шағатайдың басқаруында Амударияның шығысындағы Орта Азиялық өлкелер берілді. Ал Орталық Азияның басын бөлігі Парсы мен Солтүстік Үндістан төленің билігіне өтті. Бұл бөлініске дейін үлкен ұлы Жошы қайтыс болғандықтан оның ұлы Батуға Баты Ертістен Орал тауларына дейінгі аралықты қамтыған Батыс Сібір, Солтүстіктен Каспий мен Арал теңізі дейінгі оңтүстік Орал таулар аумақтары берілді. Монғолдар Қытай мен парсылардың тәжірибелерін пайдаланып, ұлы хан мүмкіннің бұйрығы бойынша жолы болған барлық елдерде халық санағы жүргізілді. Арнайы шенеунік лауазымды қызметі енгізілді. Олар жиналатын салыққа жауапты болып, сот ісін жүргізіп, өздеріне тиісті аймақтардың тәртібіне жауап берді. Русьте оларды басқақтар деп атады. Моңғол империясының халқы түрлі дінді ұстанды, ондаған тілде сөйледі және ол түрлі мәдениет иелер еді. Осындай алуан түрлі халықтың басын қосып, оларды бір мемлекетке ұстап тұру өте күрделі болды. Бұл үшін басқарудың жетілген жүйесін енгізу қажет еді. Көп ұлтты империяның пайда болуы түрлі тілдерді меңгерудегі аудармашылар, даярлауды сөздіктер мен анықтамалықтар шығаруды талап етті. Тұрақты түрдегі пошта қызметін жүргізуге үлкен маңыз берілді. Оған айтар пайдаланды. Пошта бекетінің қызметін билеушілердің шабармандармен қоса көпестерде пайдаланды. Моңғол империясы өмір сүрген кезеңде осындай жолдармен түрлі халықтар арасындағы байланыс артты. Еуропалықтардың күнделікті өмірінде моңғол мемлекеті мен олардың халықтарының ықпалы болды. Керісінше, еуропалықтардың тұрмыстарының кейбір тұстары мен моңғол ақсүйектерінің өміріне енді. Моңғолдардың арқасында Еуропа тұрғындары Қытайлар ашқан жаңалықтар мен олардың жетістіктерін білді. Жібек әкелінуі Италияда жасалуына ықпал етті. Қытайлықтар ойлап тапқан тұсбағар мен оқ дәрінің маңызы аса зор болды. Ал кітапты түптеу идеясы кейіннен осы еуропалықтардың жүзеге асыруына алып келді. Түрлі дін ұстанушылар моңғолдар төзімінен қарады. Олар империяның әр қиырындағы бағыныштарына өз құдайларына сенуге және өз діндерін ұстануға еркіндік берді. Діни орындарды салықтан босатып, біртіндеп моңғол билеушілерінің кейбірі ислам дінін қабылдады. Бұл мұсылмандықтың кең байтақ империяға таралуына әсер етті.